Ең қымбат адам өмірі. Адам құтқару үшін өмірін қиғандар шексіз ілтипат туғызады. Болмысы бөлек деп күбірлейсің. Қарапайым полицейлер Рүстембек пен жолдасы Шалқар екеуі сүйткен. Шалқар мерт болды. Өз айтып береді. Сол күн Рүстембектің жадында жатталып қалды. Көктем келсе де қыстың ызғары әлі қайтпаған. Адуынды жайықтың ағыспен алысып тұрған тентек кезі еді. Денені қарайтын қара суықпен суыт хабар жетті. Әйел адам жайыққа батып жан тапсырмақ болыпты. Оқиға орнына дереу жеткен. Әйелді өлімнен арашалап қалды. Бірақ асау толқынмен арпалысқан Шалқар жайықтың құшағында кете барды. Дәл сол күн әлде есімде, себебі біреудің өміріне арашалап түсем деп Шалқар сияқты ер азамат әріптесім көз жұмды. Мен бұл іс әрекетімді бір ерлік деп танымаймын. Себебі ол әрбір азаматтың борышы. Осындай жағдай қайталанса, басқа азаматтарға көмегім керек болып. Мен оянбастан көмектесем. Аружа! Сол түндегі оқиға полиция лейтенанты Рүстембек Сүндетовтің жарына да ауыр соққы болды. Себебі мұндай жағдай Рүстембектің 10 жылдық қызметінде екінші рет қайталанып отыр. Өйткені ол 2011 жылдың сәуірінде көпірден секірген адамды өзеннен тағы да аман алып шыққан. Ал биылғы оқиғаны Рүстембектің жары бұлай еске алады. Жолдасым түнгі 3:30 шамасында келді. Үсті малмаңдай су, балшық. Не болды деп сұрағанда, солай-солай қыз мостын секіріп кетті, жұмыстасынан айырылып қалдым, қызды құтқардық деп сөйтіп келді. Анарада шошып кетті, үстінің бәрі салқын. Онда келеңсіз жағдай болмасын, егер болып қалып атса, не болса да енді тек аман жүрсін деймін. Үйде оны бізге түсіп отырып, мен және екі қызыммен. Шалқар нағыз ерліктің үлгісін көрсетті. Бұл бауыр еті баласын сағынып жүрегі қанжылаған ананың пікірі. Ол үшін ұлының батыр боп өмірден өткені көңілге медеу. Жұрт ел жасай алмайтын ел жасады деп ойлаймын. Шалқар ең жалғыз менің балам, біз елдің баласы екен. Бәрі жан жақтан ерлігін айтып нетіп жатыр ғой, көтеріп. Шалқарындай балдар көбейе берсін, тек аман болсын. Соңғы 10 жылда қызмет барысында ерлік танытқан 6 атыраулық полицей түрлі мемлекеттік наградамен марапатталды. Олардың ерен ісі көпке үлгі. Көптеген қызметкерлер төтенше жағдайларда ажал мен екі ортада адамның өмірлерін сақтап қалып жатыр. Осындай қызметкерлердің арқасында біздің полиция қызметкерлерінің қызмет борышынан бөлек азаматтық борышына көп көңіл бөлгендері біздің полиция қызметкерінің имиджін көтеруіне біз қуанамыз, ол біз үшін үлкен мәртебе. Биыл аймақ инспекторлары 4000-нан астам қылмыстың жолын кесті. Өз басын қатерге тігіп, 10-ға жуық адамды ажалдан құтқарып қалды. Тәуелсіздік алған жылдан бері еліміздегі 2000-нан астам полицей қызмет барысында қаза тапқан. Бейбіт күннің батырлары адам болуды қасиет, азамат болуды міндет, патриот болуды парыз санап өтті. Атыраудан Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Апта.